Мафия мен тағия әзіл оспақ театры өз жұмысын уақытша тоқтатты. Себебі ұжым башысы Жанатбек Байтеков үш бірдей қызметкерлерін жұмыстан босатқан. Ел сүйіп көрген театрдың ертеңі не болмақ? Жанатбектің театр тарландарын қандай қателігі үшін қуып жіберді? Осы және өзге де сауалдардың жауабын Айдос Тұрған әңгімелейді. Жанатбек Байтеков танымал Бауыржан шоу мен тамаша театрларының түлектері аталайды мойындатқан талантты әртіс. Соңғы кездері мафия мен тахиятты әзіл оспақ театрының арбасын сүйіріп, көпшіліктің ықыласына бөленуде. Бірақ соңғы үш айда театр құрамына айтулы өзгеріс енді. Өйткені қол астындағы әртістерінің біразын жұмыстан босатқан себеп те жоқ емес. Әрбір деталін айтатын болсам, қазір шошып кетесіз, айтпай ақ қояйын. Просто тәртіп болмаған екен, мен солай барамын. Нүктесін қойғанбыз, болды, бұдан кейін қайталанбайды. Қайтадан қайталанды, жас балалар емес қой. Жас мектептегі балалар емес. Содан кейін сондай дүние болған екен айттым, онда жақсы жігіттер. Ол жүрмей ақ қойсын театр маған десе мысалға. Мен бірақ оларға қол көтерген жоқпын, тиіскен жоқпын, қатты сөйлеген жоқпын, бірақ ескертіп ренжімеңіз. Тауықсыз да таң атқан дедім. Қол жұмсаған жоқпын, әкесінен шешесінен боқтаған жоқпын. Сау болыңыз деп шығарып салдым. Сен жұмысқа қазір айлық алып отқан жұмысқа мысалы үкіметтің жұмысына сен уақытына барасың ғой. Екі рет сөгіс береді, болмаған екен шығарып жібереді сізді. Одан бөлек Байтеков мырза кейінгі жас әртістер тәртіпке бағынбай, тіпті жұлдыз ауруына шалдыққанын да жасырмады. Екі жылда істеген жоқ қой, сіз ойлаңыз. Алатау өнер орталығында бердік, одан қалған бәрін бізге ол жер тарлық етеді дегеннен кейін республика сарайына алып бердік. Дудуманның барлығында жүрді. Бірінші орын жеңіп алдық. Одан кейін солардың келесі сайыскерлердің арасында нөмірлер жалғап отыратын сол жерге біздің менің балаларымды алып сол жерге тыққан. Ондай сіз үлкен Қазақстан аумағында үлкен телеарналардан түспей жүрген балалар мына. Білмеймін не ұстап қалды, қалай болды мен білмеймін. Ауырса жазылып кетсін болды, одан басқа жоқ. Бұл жігіттің есімі Бауыржан Бәкіров. Ол Жанатбек Байтековтың қол астынан кеткен бірден бір әртіс. Бәріне кінәлі өзіңіз. Құдай сабыр, жұмыстан шығып кетпейін. Бауыржан осыдан 15 күн бұрын су жаңа театрға қабылданғанын айтып мақтанған еді. Одан қалды серінің жаңа басшысы тахия мен мафияның жұмысында шикіліктер болды дейді. Мен бұл шараға себеп боксының ойындағы ең керекті характер ол жерде ашылмады. Соны ашу мақсатында болды. Ал енді Бауыржан мафия тахияға барды, ол орта бұған келмеді. Төменгі деңгейде бар. Төменгі деңгей емес, бұның характеріне сәйкес болды да. Осы сөзді естіген Жәкең өнердегі інілерден мүлдем ренжімеді. Қайта қазақ әзіл оспағының шыңында болсын деп тіледі. Оларға сәттілік. Сәттілік. Елдің құрметіне, ықыласына бөленсін. Басқа айтарым жоқ. Жолдары болсын жігіттердің, көрермен көп болсын. Қазіргі сәтте тахия мен мафия театры құрамын жасақтауға кірісті, бірақ қашан, қай күні көрерменге күлкі сыйлары әзірге белгісіз. Айдос Тұрған, Азамат Мадияров, Headliner.